Бүгінгі тәжірибелік сабағымыздың тақырыбы заманауи контрацепция әдістері және жанұяны жоспарлау сұрақтары. Қазіргі таңда әйелдер жиі жатырішілік контрацепцияны таңдайды. Сол үшін қазір жатырішілік спиральді енгізу техникасын мен сіздерге көрсетейін. Ол үшін бізге бөлік қасық тәрізді қынаптық айнама керек. Төменгі айна, жоғарғы айна. Жатыр зонды, жатыр қуысының ұзындығын анықтау үшін бір тісті оқтарды қысқыш және стерильді қайшы, пинцетіміз, стерильді шариктер және спиральдің өзі. Одан кейін жатыр қуысына енгізу техникасы анық көріну үшін манекеніміз бар. Жатыр ішілік контрацепция енгізу барысында жаңғы манекеніміз бар. Осы заттар бізге жаңғы жатыр ішілік спиральді енгізуге керекті заттар болып табылады. Жатыр ішілік спиральді енгізу алдын, оны дайында балу керек. Спиральіміз осындай неде тұрады? Упаковкада тұрады. Упаковка спиральда жаңағы оны дайында үшін біз спиральды үш бөлікке бөлеміз. Бірінші, екінші, үш. Үшінші бөлігін, бірден үшінші бөлігін ашып, артында бізде осындай не болады, поршене болады. Поршенен алып, өткізгішке орналастырамыз. Өткізгішке орналастырамыз. Қанаттары жайылған Т-тәрізді спираль, ол қанаттарын біз упаковканы ашпай, ішіне жаңағы өткізгішке қондырамыз. Қондырамыз, енгізуге дайында боламыз. Енді спиральді қойып, әйелге жаңағы енгізу, спиральді енгізу процесін түсіндіреміз, рұқсатын аламыз, рұқсатын аламыз. Және естеміз, сұққы жұмыс мүшелерін бағалаймыз. Сұққы жұмыс мүшелері барлығы дұрыс дамығанын, ұшқандай қызару, ұсыну, ұшқандай бөрттілер жол, бәрі қалыпты. Енді пинцетімізді алып, стерильді шариктен, любой антисептикалық ерігіндімен сұққы жұмыс мүшелерін өңдейміз. Өңдеуді жоғарыдан төменге анусқа қарай жүргіземіз. Өңделіп болған тампондарды латоққа тастаймыз. Жаңағы қасық тәрізді айнаның төменгі айнасын алып, оң қолымызға сол қолымызбен үлкен және кіші ернеулерін ашып, қырынан сала келі оны ішкі жағынан бұрылыс жасап көлденең келтіреміз. Кейін жоғарғы айнаны алып, оң қолымызға сол қолымызның бірінші-екінші саусағымен тағы да кіші және үлкен еріндерін ашып, көлденен жаңағы деңгейіне, қырынан салып, көлденен деңгейіне келтіреміз. Жатыр мойыны ашылды, қынап қабырғаларымен жатыр мойының жаңағы жағдайын бағалап, бәрі қалыпты екенін бәрі бағалып болғаннан кейін, біз бір тісті қысқышпен үлкен ернің, жатыр мойының ернің фиксациялаймыз. Фиксациялаймыз. Көмектеседі мейірбике. Қысып болғаннан кейін екі инструмент бір-біріне мешать етеді. Кедергі жасайды. Сол үшін біз жоғарғы айнаны қайтадан көлденен тұрған жағдайынан қалпынан біз қырына келтіріп, оны алып тастаймыз. Алып тастап лактоп тастаймыз. Енді жатыр мойының жоғарғы ерні фиксациялық болғаннан кейін біз жатырлық зондты аламыз. Жатырлық зондты алып, цервикальді өзектен жатыр қуысының ұзындығын анықтаймыз. Жайлап міне зонд кірді, түбіне дейін жетіп, біз сыртқы ернеу деңгейінде оның ұзындығын анықтап аламыз. Ұзындығы міне зонд бойынша 7 см. Зондты латоққа тастаймыз. Мейірбике көмектеседі, стартрадына жағын. Кейін біз уже дайындалып болған контрацептивті спиральіміздің өзінің міне көп шектегіші бар. Сол шектегішті 7 см-ге алып келеміз.
7 сантиметр демен. На жағына 0-ден 7 сантиметрге дейін. Енді дайындал болған спиральмызды қолымызға алып, шектегіштен қанаттары бір денгейде болу керек. Бір денгейде, горизонтальный денгейде. Алып, бір тісті қысқышты көтеріп, төменгі айнаны мейірбеке көмек береді. Көмек береді. Енді анық көрсету үшін, мен мына манекенде көрсетейін сіздерге қазір. Жақсылап мына. Мына манекенде жоғарғы ерні фиксацияланып тұр дейік. Фиксацияланып тұр дейік. Енді спиральді қолымызға алып, сыртқы ернеуден цервикальді өзегі арқылы біз жаймен оны жатыр түбіне қарай жеткіземіз. Сәл өзімізге тартып, фиксациялап, енді қарыңыздар, спиральді алғаннан кейін біз мына өткізгішті проводник дейміз, оны өзімізге қарай сәл тартамыз. Өзімізге қарай тартқаннан кейін мына поршынмен жаңа спиральдің төменгі бөлігі түймешесі бірігіп бір-біріне тақалып болғаннан кейін біз мына өткізгішімізді өзімізге қарай тартқаннан кейін қанаттары өзі жайылып ашылып шығады. Одан кейін поршынымызды жаймен алып тастаймыз, латоққа тастаймыз. Енді мына өткізгішімізді де жайлап жаңағы бұрау түрінде сыртқа қарай шығарамыз. Жатыр өзі спиральді қысып қалады. Сыртқы ернеу ден мына мұртшаларын 2-2,5 сантиметр деңгейінде қайшымен кесіп тастаймыз. 2-2,5 сантиметр қалғандары мына өткізгішінің ішінде қалады. Енді бір тісті қысқышты шешіп латоққа тастаймыз. Пинцетімізді алып, стерильді тампонмен жатыр мойнымен жаңағы қына қабырғаларын тағы да қосымша өңдеп, айнаны, төменгі айнаны қайтадан қырына келтіріп, оны қынаптан шығарып, тез ерітіндіге тастаймыз. Латоққа дегенде үшін. Әйелге 10-15 минут гинекологиялық креслода жатуын ұсынамыз. Одан кейін әйелді жайлап, жаңағы түсіріне көмек